Атырау облысында соңғы 2 жылда азық-түлік оның ішінде ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын кәсіпорындар саны артты. Бұл әрине мемлекеттік бағдарламалардың жемісі. Жергілікті тауар өндірушілер облысты қамтып қана қоймай, республика мен көрші мемлекеттердің де нарығын жауламақ. Солардың бірі ет консерві зауыты бүгін миллионыншы өнімін шығарды. Қазір бізбен тікелей байланыста Атыраудағы меншікті тілшіміз Бекен Әлерахым. Қайырлы күн Астана, армысыз Әсел. Бүгінге дейін жалпы 5 жыл бұрын Атырау облысында индустриялық бағдарламалар қолға алынған дейін жалпы тамақ өнеркәсібі, әсіресе азық-түлік өнеркәсібі саласында айтуға ауыз тұрарлық жобалар болмаған-ды. Ал қазіргі жағдай жер мен көктей деуге болады. Өңірде соңғы осы 5 жылдың ішінде ондаған ірі жоба жемісті жұмыс істеп жатыр. Соның бірі осы ет консервілерін өндіру цехы. Дәл қазіргі таңда миллионшы дана өнімге аяқ басайын деп тұр. Сонымен қатар осы кәсіпорында жұмыс істеп жатқан 2000-ден астам азаматтың 30-ға жуық соның ішінде жас маман таңдап алынып, біліктіліктерін арттырған болатын. Міне бүгін цех ұжымы алғашқы миллионшы дана өнімдерін нарыққа шығару үстінде және осындай айтулы күнді салтанатты жағдайда атап өтіп жатқан жайлары бар. Дәл қазір менің қасымда осы мекеменің басшысы Карат жауапкершілігі шектеулі серіктестің атқарушы директоры Рашид Отаров мырза тұр. Рашид Қойшыбекұлы, жалпы қазіргі таңда жаһандық жағда дағдарыс дендеп келе жатқан кезең келе жатыр. Яғни біраз қиындықтар болуы мүмкін. Дегенмен сіздердің қарқындарыңызға қарасақ, миллионшы данаға өтіп жатқаныңызға қарағанда ертеңге деген сенімдеріңіз берік секілді. Рахмет Бекен, әрине ең алдымен біз өзімізге сенеміз, мемлекет тарапынан қолдау бар, мемлекет отандық өнім өндірушілігі үлкен қолдау жасап жатыр. Қазір біздің өндіріп атқан өніміміз 100%-ға қазақстандық өнім, басты шикізат ет, ет өнімін өзіміздің шаруашылықта дайындаймыз. Ол үшін асыл тұқымды мал басын көбейтіп жатырмыз. Бәсекеге төтеп беру мақсатында тауар сапасына да аса мән беріп жатырмыз. Экологиялық жағынан таза өнім. Қазіргі кезеңде бәсекелерге төтеп беріп, басқа облыстарға және көршілес Ресейге тауар экспорттауды жоспарлап келеміз. Цех жаңа технологиямен жабдықталған. Осы наурыз айынан бастап өндіріс көлемін 2 есеге арттырдық. Енді біздің өнімдер барлық супермаркеттерге қойылған ең төменгі бағамен. Рахмет, іске сәт, жеміс еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Бұл кәсіпорын биылдан бастап өндіріс ауқымын 2 есеге кеңейтпек ниетте және шығарылатын тауар түрінде арттырамыз деген қазір жұмыстар жасалып жатыр. Мамандар осы ұлттық тағамдарымыздың бірі жылқы еті және оның қазысын осылай консервілеу үшін қазір алғашқы міне менің қолымда тұр, үлгісі де дайын болып жатыр. Бұйыртса осы арнайы аспаз мамандардың тексеруінен өткен соң, рұқсатын алған соң өзі өзіміздің отандық дүкендердің сөрелеріне жаңа тауар түрі Қазақстанда жасалған жауа жаңа азық-түлік түрі дүкен сөрелеріне жол тартатын болады. Астана, әзірге біздегі жаңалық осы, кезекті өздеріңізге берейік. Рахмет, кәсіпорын жұмысына бізде сәттілік тілейміз.